Ақтауда 800 мыңнан астам қорап темекіні заңсыз алып өтпек болған контрабанда анықталды. Темекі Иран елінен Ақтау теңіз порты арқылы Ақтауға келінген. Тауар Вьетнам Республикасының компаниясынан Алматы қаласындағы жеке кәсіпкерге жіберілген. Тасымалдау құжаттарында контейнерде жарық диодты шамдар көрсетілген. Алайда оның орнында шетелде өндірілген темекілер табылды. Алдын ала есеп бойынша мемлекетке 300 миллион теңге шығын келтірілді. Осы дерекке қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде.